Қайта жаңғырған қазақы дәстүр ауыл аймақтың ажарын ашуда. Қазір елді мекендерде көпбалалы отбасылар мен жалғызбасты аналарға асарлатып үй салу жүйелі әрі нәтижелі жүзеге асып келеді. Уақыт ағымы ұмыттыра бастаған көне дәстүрді қаратөбеліктер де қайта жаңғыртты. Үш ағаштық Гүлсара Шонаева үшін бұл есте қаларлық ерекше сәт. Себебі жомарт жандар басты арманының орындалуына мүмкіндік жасады. Жалғыз басты ана бұған дейін ауыл іргесіндегі лашықта күнелтіп келген. Қыс болса төбеден сыз өтіп, аяз бойыңды қаритын еді, дейді кейуана. Үйге кірем деп, вообще ойлаған жоқпын. Ана жаман үйдің астына қалып қоямын ғой деп, жаңбыр жауғанда бірге жауады жаңағы. Қорқатын едім, көршілерге барып қонамын жаңағы. Көп-көп рахмет айтам, бәріне рахмет айтам, суым кіріп тұр, светім кіріп тұр, отыным дейтін керім, кеше пісті, жағып берді, керім жанат. Осы уақытқа дейін жалғыз өмір сүріп келді, қиындықтарды да көп көрді, көрші көлем болып көмектесіп тұрдық, ауыру сұрқауына да бәріне де араласып тұрдық біздер. Да. Бастамаларыңыз құтты болсын, енді қайырымен болсын. Сауапты іске ізгілік қоғамдық бірлестігі фирмалық сәрзе киімдер желісінің Ақтөбе өңірлік филиал ұжымымен ауыл жастары мұрындық болған. Белсенді жастар екі бөлмелі үйді небәрі төрт айдың ішінде салып шыққан. Бірі кірпішімен ағашын алса, енді бірі іші сыртын әрлеп берген. Қазір жаңа баспана барлық қажетімен қамтылған. Үш ағаш елді мекенде тұратын Шонаева Гүлсара апайымызға осындай бір шағын үйдің кілтін табыстауды жөн санап, осы апайымызға көмек беру мақсатында қаржы жинаған болатынбыз. Енді осы қаржы жинау мақсат барысында демеушілік танытқан азаматтарымыздың арқасында осы апайымызға екі шағын бөлмелі үйді аяқтап, қазіргі таңда осы кілтін табыстадық. Бұл асарлатып үй салу бойынша ауданда пайдалануға берілген екінші үй. Қайырымдылық бағытындағы байырқалы бастамалар мұнымен бітпейді. Жұртшылық жұмылып атқарар сауапты іс әлі алда, дейді қоғамдық бірлестік өкілдері. Гүлсара Мұрат, Уралбек Қуанышқалиев, Ерасыл Саламатов, Ақжайық телеарнасы.